Алматыда ұлттық қоғамдық сенім кеңесі қызметінің аясында бейбіт жиналыстар туралы жаңа заңның қолданысына шолу талдамалы баяндамасы таныстырылды. Отандық сарапшылардың айтуынша жаңа құжат бір жыл ішінде халықтың азаматтық белсенділігін күшейтті. Әрі озық саяси мәдениет қалыптастыруға игі әсерін тигізді. Жаңа заңда қандай оң өзгерістер бар? Қоғам үшін маңызы неде? Жазира Оразқызы толығырақ. Жаңа заңның арқасында митингтер қазақстандықтардың қоғамдық өмірінде үйреншікті көрініске айналып келеді. Мәселенің 2018-2019 жылдарды салыстырсақ, рұқсат етілген 5 және 30 ғана бейбіт жиналыс өткен. Ал 2020 жылдың маусымынан бастап, бір жылда олардың саны 500-ден асқан. Ең көбі Алматыда болған. Алып шаһарда 446 ереуіл, 44 митинг, 2 шеру мен 1 наразылық акциясы ұйымдастырылған. Бұл заң мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен әзірленген болатын. Ең басты ерекшелігі, егер де бұрын 1995 жылы қабылданған заңды қарайтын болсақ, онда бұрын тек қана рұқсат алу арқылы ұйымдастырылатын болса, қазіргі уақытта тек қана жергілікті атқарушы органдарға арнайы хабарлама жіберіп, сол арқылы бейбіт жиналыстарды өткізуге болады. Жаңа құжатта бейбіт жиналыстардың барлық түріне ғылыми анықтама берілген. Ұйымдастырушылар мен қатысушылардың құқық міндеттері айқындалды. Осылайша бір жыл ішінде заң ережелері барынша жеңілдеп, жиналыстарды өткізу тәртібі нақтыланды. Ескерту ғана беріледі. Осындай күнде 5 күн бұрын осындай күнде мына жерге шығамыз. Нақты қандай жерге шығуға болады, олды заңда көрсетілу керек. Өйткені кез келген жерге шыға алмайсың, мысалы бір әскери базаның қасына шыға алмайсың ғой. Сондықтан мына алаңдар бар, арнайы жерлер бар, соған шығуға болады. Заңның күшіне енуі азаматтық қоғам мен пікір алуандығын дамытуға әсер етті. Яғни жаңа құжат азаматтардың өз талап тілектерін ашық айтып, ел дамуына атсалысуға серпін берді. Егер осыдан бір 2-3 жыл бұрын митинг дегенде бәрі үрегейленіп, ойбай не болды деп қорқатын, қашатын жағдайда болатын болса, бүгінгі күні митинг ол қатардағы саяси шараға айналды. Соңғы кезде мына құрылысқа қатысты, немесе экологиялық мәселелерге қатысты наразылық акциялары, шерулер, пикеттер, митингілер өтіп жатыр. Шараға қатысқан сарапшылардың айтуынша, президент бастамасының арқасында қоғамда митинг өткізудің жаңа мәдениеті қалыптасуда. Ал бүгінде ұлттық кеңес қоғамдық саяси және әлеуметтік бастамаларды әзірлеп қана қоймай, маңызды реформалардың табысты іске асуын қатаң бақылап келеді. Жазира Оразқызы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.